сәлеметсіңдер ме, құрметті білім алушылар? Көңіл күйлеріңіз қалай? Құрметті білім алушылар, бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын алдарыңыздағы ребусты шешуіміз керек. Бұл ағылшын тілінде құралдар арқылы ребусты шешкен кезде бүгінгі сабақтың тақырыбы шығады екен. Олай болатын болса, яғни find дегене, яғни бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Paint графикалық редакторлардың қолданылуы мен негізгі мүмкіндіктері. Жақсы сурет мың сөздің орнын толтырады деген Қытайдың мақалында айтылғандай, сурет өнерін жаңа инновациялық көзқараспен дамыту, яғни компьютерлік графика бұл 21-ші ғасырдың талабы. Иә, немесе жоқ қайталауға арналған сұрақтарға жауап жазу. Енді сұрақтардың бәрі алдыларыңызда тұр. Сол жердегі сұрақтарға жауап бере отырып, иә, немесе жоқ деп жауап қайтаруымыз керек. Енді, балалар, жаңа сабаққа ену үшін алдыларыңа суреттер ұсынылып отыр, сұрақтар қойылады, сол сұрақтарға жауап берейік. Яғни, петроглифтер дегеніміз не? Петроглифтер дегеніміз, яғни, тасқа салынған суреттер екен. Келесі, ежелгі адамдар тасқа не салу арқылы дүниеге деген көзқарасын білдірген? Қандай суреттер салған? Енді ол суреттер алдыларында ұсынылып отыр. Олай болатын болса, балалар тексеріп көрейік. Яғни, таңбалар арқылы жаңағы тасқа таңбалар салу арқылы дүниеге деген көзқарастарын білдірген екен. Олай болатын болса, келесі суретке көз назар аударайық. Уақыт өте келе адамдар тасқа емес тағы неге салған? Уақыт өте келе, яғни адамдар қағазға, одан кейін және папирусқа салған екен. Келесі суретке назар аударайық. Қазіргі таңда техниканың дамуына байланысты суреттерді қайда салуымыз мүмкін? Яғни компьютерге. Олай болатын болса, балалар, бүгінгі сабағымыздың мақсаты білім алушыларды графикалық редактор командаларымен, құралдарымен, үзінділерімен жүргізілетін жұмыс түрлерімен таныстырып, редакторда жұмыс жасай білу. Графикалық редактор ұғымымен таныстыра отырып, білім алушылардың дүниетанымдарын, ой өрістерін, пәнге деген қызығушыларын дамыту. Тақырып бойынша алған білімдерін мамандықпен ұштастыра білу. Енді балалар, алдыларында бағалау критерийлері. Paint графикалық редакторының қолданылуы мен мүмкіндіктерін талдау. Paint графикалық редакторының терезе элементтерін анықтау. Paint графикалық редакторының құралдарымен жұмыс жасау. Таңдайық. Таңданбайық, жауабын бірден табайық ойынын арқылы өткен сабақ бойынша сұрақтарға жауап береміз. Компьютерлік графика дегеніміз не? Графикалық редактор деген не және түрлерін атаңдар? Графикалық файлдардың форматтары, яғни кеңейтілуі қандай? Растерлық графиканың мүмкіндіктерін атаңдар? Енді Paint графикалық редакторы, яғни бұл дегеніміз не? Paint графикалық редакторы бұл сурет салуға арналған редактор екен. Редактор мүмкіндіктері сурет салуға, көшіруге, суретті сақтауға, ашуға, көбейтуге, бұруға, созуға, суретке мәтін кірістіруге және тағы басқа әрекеттер орындауға болады екен. Paint графикалық редакторын қалай іске қосамыз? Бастау, яғни пуск деп айтамыз ғой. Содан кейін барлық бағдарламалар, все программы, соның ішінде стандартты, содан кейін Paint бағдарламасын іске қосады екенбіз. Бұл тізбектерді орындағаннан соң экранда Paint графикалық редакторының терезесі пайда болады. Ол сендердің алдыларыңда міне ұсынылып тұр, көріп тұрған боларсыңдар, терезе пайда болды. Бұл Paint графикалық редакторының терезе элементтері. Яғни тақырып жолы, меню жолы, құралдар сайманы, құралдар саймандар тақтасы, түстер палитрасы,
және жұмыс алаңынан тұрады екен. Енді бұл Paint графикалық редакторы өзі сурет салуға арналған редактор болғандықтан, бұның өзі 5 кезеңнен тұрады екен балалар. Құрал таңдау, кес түрін немесе типін таңдау, кестің түсін таңдау, фон түсін таңдау, сурет салу екен. Енді Paint графикалық редакторы жаңа айтып кеттік, ол сурет салуға арналған әртүрлі графикалық бағдарламаларды салуға, өңдеуге мүмкіндік береді. Бұл бағдарламаның көмегімен қарапайым суреттен бастап, күрделі графикалық шығармаларға дейін жасауға болады екен. Paint бағдарламасында өзіміз сурет салуымызға Windows-дың барлық қолданбаларын алмастыру буферіне көшіретін дайын суреттерге мәтінді қоюға, сондай-ақ сканердің көмегімен алынған күрделі кескіндерді енгізуге болады екен. Енді жаңағы алып кеттік қой, жаңағы Paint графикалық редакторын іске қосқаннан кейін терезе пайда болады дедік. Енді міне алдыларыңда тақырып жолы жоғары жағында көрсетіліп тұр, міне көк жолақпен, одан кейінгі мәзір жолағы, одан кейін құралдар жиыны, құралдар тақтасы деп айтамыз. Бұл құралдар тақтасы 16 құралдан тұрады екен балалар. Одан кейінгі міне ақ болып тұрған сурет салу алаңы, одан кейінгі түстер палитрасы, ол төменгі жағында орналасады екен. Яғни бұл Paint графикалық редакторының терезесі екен. Келесі Paint графикалық редакторының құралдары деп жаңа айтып кеттік қой. Бірінші линия дейді, яғни сызық. Бұл өзі ат айтып тұрғандай түзу сызық, түзу үшін керек екен. Одан кейінгі тік төрт бұрыш, боялмаған және боялған тік төрт бұрыштар салуға болады екен. Келесі дөңгеленген тік төрт бұрыш, бұрыштары дөңгеленген, іштері боялған немесе боялмаған тік төрт бұрыштар салуға болады екен. Келесі эллипс, іштері боялған және боялмаған эллипстер мен шеңберлер салуға болады екен. Келесі қисық сызық, яғни бұл қисық сызықтар салу үшін қажет екен. Келесі көп бұрыш, бұл көп бұрыштар салуға арналған құрал екен. Құю, оның көмегімен тұйық контурды бояуға болады екен. Бүріккіш, бояуды бүрку эффектісін жасау үшін қолданылады. Өшіргіш, қате жерлерді кетіру үшін пайдаланылады. Қылқалам, тұйық емес контурды бояуға арналған. Келесі соңғысы карандаш, енді кез келген сызықты әр түрлі қалыңдықта сызуға арналған құрал екен. Енді балалар, тапсырма. Яғни бірінші тапсырма. Төмендегі ұғымдарға сипаттама беру. Енді біріншісінде жазылып тұр вектор деген, түзу сызық бойында нүктелер жиыны деп тұр. Енді қалған бесеуіне өздерің анықтама беріңдер. Анықтама беріп, содан кейін жаңағы біздің Платон бағдарламасында, яғни платформасында бұл жүктейсіңдер тапсырманы орындап. Келесі екінші тапсырма бұл техникалық диктант. Енді өздерің көріп отырғандай, бос орындар тұр, сол бос орындарға толтырып жазасыңдар. Енді мысалы мында келесі айтайын, осы жерде Paint бұл қандай редактор? Яғни бұл графикалық редактор екен. Келесі Paint графикалық редакторында қанша түспен салынады екен? Екі түспенін анықталынады екен, ой салынады екен. Олар қандай түстер? Негізгі және фондық, немесе ақ қара деп айтылады. Paint графикалық редакторында қанша сайман бар? Жаңа мен өзім айтып кеттім, 16 сайман бар екен. Paint графикалық редакторының тақырып жолында терезесінде қандай батырмалар орналасқан? Онда жабу, жасыру, үлкейту және кішірейту батырмалары орналасқан екен балалар. Келесі тапсырма тест сұрақтарына жауап беру. Яғни бұл графикалық тест деп айтылады. Бұны осы тесттерді табу арқылы сендер графикалық графика сызып шығасыңдар.
Ол үшін сендер қарандаш және ақпарақтарың алдыларында болу керек. Сол жерде координата, XY координата осын сызу арқылы жаңағы графикалық тесті орындай аласындар. Міне алдыларында көрсетілгендей, балалар. Енді бүгінгі сабақ бойынша балалар кері байланыс. Бүгінгі сабақ саған ұнады ма? Бұл сабақта мен үшін не қиын болды? Бұл мен үшін неге қиын болды? Бұл қиындықтарды менің көмегімен еңсердім, немесе еңсере аламын. Осы сұрақтар арқылы балалар өздерің жазасыңдар, мысалы өздеріңе қай жер ұнады, қай жерден қиналдыңдар, ол саған қандай қиындық туғызды деген сияқты осы сұрақтар арқылы кері байланыс жасайық. Келесі балалар үй тапсырмасы. Енді осы өткен тақырыбымыз бойынша бүгінгі, яғни Paint редакторы туралы сөз жұмбақ құрастырамыз. Одан кейін астында орналасқан ұсынылған сілтеме бойынша бейне сабақты қарап шығасыңдар бүгінгі сабаққа байланысты. Балалар, олай болатын болса, сабақ түсінікті болатын болса, сау болыңыздар, келесі кездескенше.